Қазақ эстрадасындағы жаңа буын жас толқын өкілдерінің бірі Димаш Құдайберген. Шын есімі Арымдалып Дінмұхамед деп қойылса да, Димаш деп атаңшы деген өзінің қалауы болды. Ауыздығымен ойнап тұрған асау аттай жас әншінің бойында өзіне жарасымды еркелігін, еркіндігін, тайсалмас мінезін байқадық. Шынымен де 21 жаста кім талпынып тұрмады десеңізші. Аузына қарап отырған бірдей үш анасы болса. Екеуміз айрылмастай тату едік, қайтейін уәдеңнің ол жалғанына. Димашты мама дейтін себебі, Димаш туғаннан кейін енді Света ол кезде жас болды, оқып жатыр, Светаға көмектесейін, оқуын күндізгі бөлімде бітіріп алсын, ұйқысы тыныш болсын деп, Димашты өзімнің қасыма алып, өзім бақтым. Bir үйде тұрдық қой бәрімізде енді. Ұрпақтар жалғастығының әдемі көрінісіндей болған қазақтың дәстүріне сай, Димаш туғаннан үлкендерінің бауырына салынған бала. Сондықтан да болар әже мама, атаны әке дейді. Света апа дейді, оның папасын өзінің Қанат аға, Ағатай дейді. Атасын папа деп кетті. Енді ол кезде бізде жас болдық. Димаш туғанда мен 47 жас екен, қазір 47 жаста әйелдер туып босанып жатқан жоқ қой. Сондықтан ол ойлаған шығар. Димаш көпке дейін білмей жүрді, оны біз де айтпай жүрдік. Өзімнің туған балам деп. Заңдылық сияқты осылай. Үлкен баланы, немерені бауырымызға тартпай, сол ата-әжесінің баласы десек, тіпті өзімізге де жеңіл сол. Шынын айтқанда. Қазақы тәрбиенің дұрыстығы деп санаймын мен. Ата мен әженің бауырынан баланы ажыратпай өскен. Ондай балалардың барлығы үлкен кісілер сияқты сөйлейді. Бір бойында бірнеше өнерді тоғыстырған Света Айтбаеваны бұқара әнші ретінде біледі. Отбасылық дуэт Қанат пен Света Айтбаевтар. Таңдары қарайлы шапағаттың, бейбіт күн заман болсын. Ақ жарқын мейірлі махаббаттың, ел жұртым аман болсын. Өте қазақи, ақтөбелік қаймана халықтың ортасынан шыққан келіншекте бөтен есім қайдан деген сұрақ бізді де мазалады. Сөйтсе, оның тарихы сол қазақи дәстүрден ажырамаған дүние екен. Сәби шыр етіп, жарық дүниенің есігін ашып жатқанда үйіне жұмыс бабымен қонақтар келіпті. Мейманын сыйлаған отағасы баланың есімін қойдырады. Қаладан сапарлатып келген жаңашыл бойжеткен орыстың есімін беруді жөн көріпті. Бір күні құда түсейік деп едік, хабар айтып солай хабар салып. Біздің Қанат оқуын бітіріп еді. Ембіде тұрады ол кезде құдам мен құдағайым. Светаға қайта бәтінсі суыты воскресенье Қанат кете береді Ақтөбеге деп. Құда түсіп сұрап Светаны енді қалғаны бір жылын біз өзіміз оқытайық әйтеуір. Мына балдарды қосайық деп. Содан осындай керемет құда-құдағайлы болдық. Ол Светаның педагогикалық колледжде тәлім алып, артынша Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университетке түскен шағы болатын. Жасынан әнге құштар болған бойжеткен өнер саласын таңдайды. Сөйтіп өзінен 4 жаста үлкендігі бар Қанат Айтбаев пен шаңырақ көтеріп дүниеге Димаш есімді тұңғыштар келді. Бұзық болған жоқ, бірақ енді мектепте гимназияда оқыды, жақсы оқыды. 1-ші классына өзіміз алып бардық. 5 жасынан бастап біз музыкальный колледжге бердік. Фортепианоға барып жүр. Фортепианодан кейін онда хор бөлім бар екен, соған қатысты. Сольфеджиоға қатысты, сөйтіп өзі. Бірақ біз сол уақытта ол әнші болып кетеді деп ондай мақсатымыз болған жоқ. Енді босқа жүргенше қатыссын, қарасын деп едік. Батыр болған жазбасынан жанотты де артық көріп сыйлады жолдасына. Армансыз адам ормансыз болу деген тамаша сөз бар ғой. Бала кезден бастап қатты қияли болып өстім. Сөздің шыны керек, басқа балалар
сурет салғанда, бір машинаның суретін салып жатса, бір мекемасының суретін салып жатса, мен күтті кезінен бастап, сол 3-4 жас шамасынан бастап сурет салғанда өзімнің үлкен сахнада ойлайтын тұрған салатын едім. Әрқашанда бір микрофон суретін салатын едім, аудио кассеталардың суретін салып сөйтіп өстім, білмеймін екен. 5 жасынан сахнаға шығып, жиналған көрерменнің алдында фортепианода ойнап, кейде ән салудан да тайсалмаған жеткіншекті алдымен өнерге баулыған өз әке-шешесі. Әке балаға сыншы демекші, уақыт өте кәсіби әншілер жаспырымның бойында дарынның ұшқынын барын көреді. Бұл кішкентай кезінен өзі ерінбей ізденіп дайындала беретін. Дауысын біресе былай құбылтады, біресе ана жаттығуды жасайды. Соған қарағанда мына жаттығудың нәтижесінде өседі негізі диапазон деген. Не дегенде де табиғат. 4 октаваның көлемінде өте еркін айтады әнді. Бірақ кейбіреулер 5 октава деп жүр, ол әрине мына сисковый регистр деген болады. Барлық әншілер бірдей қолдана алмайды. Бұл осы методиканы да өзі ізденіп жүріп үйреніп алыпты. Сонысын қосқанда әрине 5 октаваға жетіп қалады дейді. Je te jure, faut de la vie avec le point dessiné. Je compte dans sa vie, tu métamorphoses. Je sens quelque chose qui m'attire, qui m'attire, qui m'attire pour les Ең алдымен Алла тағаланың бергені. Екіншіден де ата-анам әнші. Үшіншіден күшті ұстаздарға тап болдым. Алла тағаланың берген дарынын сол кісілер дәріптеп, өнермен ұштастырып, әлі күнге дейін жетелеп мені өнер жолында алып келе жатыр. J'ai mieux vu pied sur terre. Si je commence à faire Сөзім ауыр болмасын, бірақ көпшілігі сол классиканы тыңдай алмайды. Өкінішке орай бәріміз тек эстраданы ғана тыңдай аламыз, болды. Ал тіпті эстраданың ішінде де бір теңдесі жоқ, бір шоқтығы биік керемет эстрадалар болып жатады, керемет әндер бар. Мысалы айтып жатқандай Ұқпан ағаның әндері, екінің бірі орындай алмайтын әндер. Мысалы Селин Дион, Лара Фабиан, сондай эстраданы тыңдамайды. Қазақта жазылған әнді сол Америкада шығарсыншы, мүмкін бәлкім күллі әлемге таралып кеткен болар ма еді. Астана опера театры қараңдар. Білесіңдер ме? Естідіңдер ме бұл туралы? Қандай әлемдегі? Үлкен. Қазір осы театрда Димаш ағаларың ән айтады. Димаш 8-ші сыныпты тамамдаған соң Ақтөбенің музыкалық колледжінің академиялық вокал факультетіне түсіп 4 жыл оқып шығады. Классикалық туындыларды орындауға да дауысы келіп тұрса да, жас әнші эстрадалық бағытты таңдайды. Ақтөбеден арнайлап келіп тұрмыз, Астанаға қыдырып, мейрамға. Оның үстіне бүгін Димаштың концерті бар екен. Мына Астана опера мемлекеттік театрында. Ол әрине нұр үстіне нұр болып кетті. Қандай сұлу жанарыңа. Димаш шыны керек бір мезетте жарқыта алған өнер тұлғаларының бірі. Біреулер үшін үлкен сахнаға жол алмалы төкпелі, кейде тар жол тайғақты келсе, жас әнші оның бәрін жеңіл өткендей. 16 жасында Жас қанат конкурсына қатыса алмай, келесі жылы байқаудың жеңімпазы атанады. Жас қанаттың жаңағы ұйымдастырушылары тарапынан ұсыныс түсті. Қырғызстанда өтетін Мейкин Азия деген байқауға біз Димашты жіберсек деген. Сол жылы ол Мейкин Азияға барды.
Ол байқауға біз әрине Димаш қай байқауға бармасын міндетті түрде еріп жүруге тырысамыз қасына. Сондықтан Димашқа қасына продюсер, директор деген онша көп керек бола қойған жоқ. Бәйге қосатын ат сияқты ғой бұларда. Соны жарысқа қосатындай қылып баптап дайындауға тырысамыз. Сол өнер сайысында Димашты шетелдік продюсерлер байқап, Turkvision'ға жолдама береді. Артынша Түркияда өткен 70 елден қатысушысы келген үлкен фестивальге қонақ болып барады. Жас әнші бас аяғы 4 халықаралық конкурстың жүлдесін алыпты. Түркияда мысалы тайжидауды біліп жатыр түріктер. Ән бастала берген кезде бірінші жолдарынан бастап халықты қошеметін көрсеңіздер. Жаспам қаламалы сізге ерген жүзің бар 14-ші айдай көрген. Көрермендердің сүйіспеншілік артып жатқандары, махаббаттарын беріп жатқандарына Аллаға шүкір деймін. Басқа мемлекеттердегі жұмыстарында мен Қазақстанда жүріп ақ, сол жаққа барып келіп, қайтып келіп жасай беремін деп ойлаймын. Вечно все сошлись в один короткий день. Келеңсіздеу келген бір шындық бар. Димаш Құдайберген қанша жерден жас болса да, оны шетелдік көрермен көбірек танитындай. Бізге қарағанда олардың ілтипаты ерекше болып көрінетіндей. Славян базарынан кейін қандастарымыз тойларға, түрлі концерттерге қосып шақыратын болыпты. Тап ол осы баланы бір осындай салаға түсіріп, осының жолында жаңағы тойларға апарып, болмаса бір тек қана концерттерге тек қана осының гонорарымен ғана жүрем деген ой жоқ бізде, шынын айтқанда. Сондықтан біз кішкене басқаша қараймыз бұл салаға. Ең алдымен бұл Димаш қазір енді қалыптасып келе жатырған әртіс қой, бірақ ең алдымен бұл әлі білімін алу керек. Содан кейін кәсіби маман болады, ол кезде жасы да өте қатты оң солын танымайтын бала емес. Анасы баласының аузы салымды екенін айтты. Әрине кез келгенімізде болатын қызығушылық бізді де кернеді. Ерсілеу болса да жас әншінің конкурстағы жүлдесін сұрадық. Мекен Азияға байқауға барған кезде Қырғызстанның премьер-министрінің өзінің қолынан алды жүлдесін. Жүлде қоры $10,000 екен. Сол $10,000 әкеліп бізге берді үйге. Болмаса Славян базарына барды. Ол жерде жүлде қоры да өте жақсы болды. $20,000 $ақш бас жүлдеге берілді. Онысын да әкеліп берді Димаш. Диплома обладателя Гран-при 24-го международного конкурса исполнителя эстрадной песни «Витебск-2015» удостоен Димаш Құдайберген, Казахстан. Соңынан ерген бір қарындасы, бір інісі бар. 9 жасар Әбілмансұр да өнерге жуық екені байқалып қалды. Домбырасын алып, қағып жіберді. Домбырасымыз мықты болып тұр, домбыра дұрыс болмай қалып тұр. Енді өлең айтатын болғасын демалу керек, дауысын шыңдау керек. Сондықтан осы шағын үйді алған болатынбыз.
Димаш бүгінде Қазақ ұлттық өнер университетінің 2-ші курсында тәлім алып жатыр. Оқуы бар, түрлі шетелдік түсірілімдері бар екен. Оның сыртында тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнап әке-шешесімен бірлесе 25 қалада концерт беру жоспары да бар екен. осында тұрып біздер де келіп кетіп жүреміз баламыз сағынғанда. Звондап тұрамыз. қаламызға сол тартатын единственный нәрсе сол әке-шешем ғой, сол Ақтөбеге. Сол кісілерді сағынғанда келіп бір жол түспей жатқан өзінде Ақтөбеге ат басын баруға тура келеді. Сағыныш ішінде бір бас болу үшін. Күніге сөйлесіп тұрамын, күніге бірнеше рет звондаймын, өзі де звондап тұрады. Түн болғанда қайда жүрсің? Бір жерде отырмын жолдастарыммен десе, енді Димашқа сенемін негізінен. Димаш Құдайға шүкір, жаңағыдай тәртіпсіз нәрселерден аулақ, ішпейді, тартпайды дегендей деп ойлаймын ғой енді. Қазақстанның жоғары оқу орнында оқып жатырған бір жақсы деңгейдегі студент қой. Сол студентке лайықты үстінде әйтеуір киімі бүтін, тамағы тоқ, жаңағы қатты ондай қымбатшылыққа ұрынбайтын сондай деңгейдегі бала. Оны қатты қадағалаймыз біз ол жағын. Жас әнші қай жақтан болмасын қадағалауда. Жігіт ретінде Димаш қалыптасты. Әйтсе де әнші тұлға ретінде сүйегі қатпағанын аналар да жақсы біліп отыр. Тек баланы санасынан берсін деп жатпаймыз ба? Аллаға шүкір деп отырмыз енді. Осы енді Димаштың жағдайын ойлаймыз, сол келешекте келінімізге көмектесіп уақыт берсе, оның анасын бағысып, сөйтіп жүруге Алла нәсіп етсін. Біздің өміріміз ұзақ болсын. Әумин. Әнші келіншегі деп айтып жүрміз біздер. Қасыңда жүретін, киіміңді дайындап, бірге ән салып деп. Әзірге Димаштың ондай ойы жоқ. Ол бар болған 2-ші курста оқиды. Оған әлі 2 жыл оқуын бітіру керек. Одан әрі қарай магистратурасы бар. Болмаса шетелдік мастер-класстар, стажировкадан өту керек, міндетті түрде. Шетелге стажировкадан өтсін, бәрін дипломын алсын, содан кейін рұқсат. Өзі де сол шамаға жоспарлап жүрген шығар, әзір ондай әңгіме айтпайды. Үйленбеймін пока. Ең алдымен ата-анамды сыйлау керек, және де биязы болу керек, нәзік мінезді болу керек. Қазақтың қызы деп көрсеткенде ұялмайтын болу керек. Өнер адам болмаған дұрыс деп ойлаймын. Өнерді түсінетін жан болу керек. Ондайды кездестірген жоқсыз. Бұл сұрағыңызға жауап бермеймін мен. Аңғарғанымыз жас әншінің бағыты айқын, мақсаты анық. Енді соңғы конкурсым қалды. Ол Евровидениеге қатыссам деді. Айтуынша оның да ауылы алыс емес екен. Бүгінде бірқатар келіссөздер жүргізіліп жатыр десті. Асылдардың асылдары өздері үшін жиыпсың, биік шыңдар басындағы шынардан да биіксің. Ошалар мен сағарларға таңым болып атпасам, аяуланам арман бар ма, ақ сүтіңді ақтасам. Асыл алашым, өмірің болып жалғастым, өзің ғанасың, ең аяулым ардақтым. Ана жүрегінің түбінде баласының есеймегенін қалап тұратындай, есейсе жаннан жыраққа кететін ұғып тұратындай. Осы арада айта кету керек, бір үлкен әжеміз болды. Сонда жалғыз ұлы болды ол кісінің де. Немерелі шөберелі болды. Сосын айтамын ғой, мына апа, мына немеңізді қайсысын жақсы көресіз? Өз балаңызды ма, әлде немереңізді ма десе, әй, оның түйнегі тәтті екен деп. Мен де соны айтамын қазірде. Ана балам қасымда ғой, онда сағынам, бірақ мына Димашым бөлек. Ол кезде жас болдық па, олар еркеледім не алған жоқпыз. Осы Димашым туғаннан қасымда болғасын, сонда енді мықты сағынып атам. Мама, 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 мәңгі дос сен ғана, абзал ана, ана, көңілім кең дана, дарасың сен маған, дарасың сен маған, махаббатым, махаббатым.
махаббатым. қосайық деп содан осындай